надо переводить, что ли? Да, да, да. Ну зачем? Оттуда сюда, отсюда еще куда? Ну зачем людей травите, людей травите? Ауырып ем іздеген науқастардың құқығы бұзылғанына наразылық танытқандардың арасында екінші топтағы мүгедек Үсенбекова Гүлмира да бар. Жалғыз басты ана екі баласының да мүмкіндігі шектеулі екенін алға тартады. 15 жылдан бері аталған емханаға тіркелген тұрғын медициналық қызметті үздіксіз алуға мұқтаж. Таңертең емдеу мекемесіне келгенімен тиісті емін ала алмай отырмын деп ашынады ол. Мекемеге арнайы шақыртылған күзет науқастарды кіргізбей қойған. Екінші поликлиника ар жаққа бер жаққа бөлініп кеткен. Бір жерде болсын деп жағдай жасаватқан кезде бұл не деген бассыздық? Қашанға дейін бұл бондай болады? Өткенде де тұрдық дуана сияқты. Бүгін де міне мен өз денемнеге түсу керекпін, еш нәрсе істемейді. Сонда не істеуіміз керек біз мүгедектер? Қайда баруымыз керек? Басшылар неге осы мәселені шешпейді? Вот Тоқаев сөйлеп жатыр. Концепция слышащего государства. Где оно слышащее государство? Егер мүгедектерге былтыр мүгедектер жылы болды, онда біз үйтіп мүгедектерді воротаның алдында ұстап тұрса, тағын бастаса, сонда біз не ел, не мемлекет болдық өзі. Арнайы күзет қызметін ғимарат иесі жалдапты. Бұлай етуге әкімдіктің құйтырқы әрекеті себеп болған. Байер Групп мекеме директорының сөзінше шенеуніктер емхананы сенімгерлік басқаруға беретін болып, медициналық ұйымды осында көшірген. Алайда былтыр қарашада өткен конкурста бұл мүмкіндікті алматылық компания жеңіп алыпты. Осылайша 2 жылға жуық уақыт алданып, медицина аппараттарын орнатқан ғимарат иесі шығынға батқанын айтады. Нөмірі 2-ші емхананың бас дәрігері сенімгерлік басқаруды жеңген Аухал компаниясының дайын тұрған ғимараты да жоқ деп отыр. Оған қарамастан конкурсқа қатысу қаншалықты заңды екенін құзырлы органдардан тексеруін сұрайды. Компанияның ресми өкілі қаңтар айында келіп, нысанның құрылысын бастайтынын айтқан. Содан бері ешкім төбе көрсетпеген. Но мәселені бізге шешіп беру керек, біз қай жылы баратынымызды. Біз енді доверительное управлениеға действительно тендер ойнатылып, бізді бір Аухал деген компания, ТО Аухал деген компания, Алматының компаниясы солар ұтып алған. Бірақ біз мынау жерге бір жыл 7 ай болды осы жерде отырғанымызға. Енді біз баратын жеріміз жоқ. Компания Аухал, мысалға, бізге даже айтып атқан жоқ, мынау жаққа сіздерді алып кетеміз, мінекі мынау жер деп. Бірақ бір жағынан біздің халқымыз да мынау жерге үйренді. Өздеріңіз көріп отырсыздар, қандай әдемі ғимарат. Олардың зданиясы жоқ, бізді апаратын жай жоқ. Тиісті емін алуға келген науқастардың басым бөлігі емхананың қақпасынан ары өте алмады. Күн суықта өз ауырып келген халықтың дерті асқынатын айтқан дәрігерлер қарашаны ғимаратқа кіргізуге рұқсат алды. Алайда 14-ші ақпанда емхана есігіне құлып салынады. Сөйтіп кәсіпкер мұнда өзінің жеке клиникасын ашуға дайындық жүргізеді. Біз бәрі халық үшін істеп отырмыз. Енді бұл бізге коллектив жауап болса деген біз полностью біз на встречу бар, осы жаққа кіргізіп жылы жерде отырсын деді. Медицина қызметкерлеріне кіргізбейсіздер ма дүйсенбіден бастап? Иә, ешкімді кіргізбейміз. Во время пандемии кезінде бұл басталған. Сол кезде айтқан, что пока сендерге көрсетіп тұрсыңдар, ары қарай сендерге доверительное управление беріп жібереміз деді. Біз хорошо деді. Соответственно, олар бізге көрсетті, бірақ аренда плата еш нәрсе алған жоқ сол кезде. Бірінші, екінші айлар. Содан кейін біз айттық, ондай болмайды. Пока әлі шешілмеді сұрақтар. И біз коммунальный ала тұрайық пока деді. Сол коммунальный ақшасын пока бүгінгі күнге дейін төлеп тұр, бірақ аренда плата төлемейді деп получается. Бізге айтты, что доверительное управление кетуге 1-2 ай керек жетеді деді. Оған пока ақша қоймай тұрыңдар деді. Біз хорошо дедік. Оған келістік тоже. Но бірақ бір жыл 8 ай содан бері әлі өткен жоқ. Айта кетсек, нөмірі 2-ші емханада сенімгерлік басқару төңірегіндегі дау осымен 2-ші рет қайталанып отыр. Есте болса, осыған дейін халықпен кездескен қаланың бас дәрігері мәселе шешімін табады деген еді. Алайда шенеунік уәдесінде тұрмады. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы еңбек демалысына шығуына орай қарашамен тілдесе алмады. Енді жауаптылар мәселені шешпесе 60 мың емделуші мен 400-ден астам медицина қызметкері емханасыз қалады. Ақхалаттылар бұл ғимаратта қалмасақ, президентке дейін үндеу жолдауға барамыз деп бекініп отыр. Азиза Мадияр, Ербол Махажев, Рауан Тастамбеков, Нарньюс.